Осыдан бірер апта бұрын өткен үкімет отырыстарының бірінде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова көші-қон саясатына қатысты заңнама өзгергелі бері шетелдегі қандастарымыздың елге оралу көрсеткіші артқанын мәлімдеген еді. Шетелдегі қазақтардың қайта оралуы мен бейімделуіне кедергі келтіретін бірнеше проблемалар өткен жылдан бастап күшіне енген заң аясында өз шешімін тапты. Атап айтсақ, этникалық қазақтарға оралма мәртебесі қоныстану аймағына қарамастан бір жылға беріле бастады. Олардың Қазақстан Республикасы азаматтығын алу мерзімі 4 жылдан 1 жылға қысқартылды. Бұдан бөлек қандастарымызды ұтымды қоныстандыру мақсатында қосымша еңбек ресурстарын қажет ететін аймақтарға жолдау шаралары қабылданды. Нәтижесінде өткен жылы елімізге 16,5 мың оралман отбасы көшіп келді. Ол 2015 жылмен салыстырғанда 8,5 есеге артық, деді министр. Соңғы статистикаға көз жүгіртсек, толықтай көшіп келіп, тұрақтап қалу ниетімен көші-қон департаментіне тіркелген оралмандар саны бойынша елордамыз көш бастап тұр екен. Аталмыш жиында оралман қазақтар мен әсіресе дарынды әрі іскер азаматтармен тығыз байланыс орнатуға айрықша көңіл бөлінуі керектігі айтылған. Ассалаумағалейкум, бұл Арайлы Астана, мен Арлан Заданов. Біз бүгін тәуелсіздік алғалы елімізге, оның ішінде бас қалаға бас бұрған қандас бауырларымыздың жай күйін сөз етпекпіз. Қайда жүрсе де қазақтың тарихи отаны біреу ақ қана дүние жүзінде, ол Қазақстан. Атамекеніміз жалғыз, ол бір уыс топырағына дейін қасиетті біздің ұлы дала қазақ еліміз. Қазақстан тәуелсіздік алуға санаулы күндер қалғанда 1991 жылы 18 қарашада Қазақ КСР жоғары кеңесінің байырғы ұлт адамдарының басқа республикалардан және шет елдерден Қазақ КСР-ына көшіп келу тәртібі мен шарттары туралы қаулы қабылдады. Осы заңның аясында ата жұртқа ұлы көш басталды. Президент Назарбаевтың Қазақстан әлемдегі барша қазақтың құтты қара шаңырағы дегені қандастарымыздың көшіне қамшы басты. Тағдырымыз солай жазылып, көп ұлтты мемлекетке айналдық. Оны кемшілік емес, артықшылық деп есептеуіміз керек. Біз әр ұлтты бауырымызға басып үйренген халықпыз. Ендеше шетелден көшіп келген өз қазақтарымызды бауырымызға баса алмаймыз ба сонда? Тәуелсіздік қарға тамырлы қазақтың ортақ қуанышы. Алақай сезім ел шетіндегі бауырларымыздың ғасырлар бойғы арман тілегін қанаттандырып қана қоймай, Қазақстан атты мемлекеттің заңды азаматы болу, қасиетті отанға қызмет ету, ұрпағының еңселі болашағын қамтамасыз ету мүбәрәгін алға тартқаны белгілі. Халқымыздың кіселінде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол дейтін тәмсілінің тағылымы тереңде жатқанына қандастарымыздың өздерінің тарихи атамекендеріне үдере көшкен жылдары дәлел. Көші-қон қызметі органдары ұсынған мәліметтерді өңдеу нәтижесінде 2017 жылдың соңғы 9 айының көрсеткіші бойынша елімізге тұрақты тұруға келгендердің саны 2016 жылмен салыстырғанда 39,1%-ға көбейіп, 9711 адам болған. Көші-қон саясаты біздің тұңғыш президентіміз, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тұңғыш һәм ұлы саясаты. Соның арқасында біздің Қазақстанның, тәуелсіз Қазақстанның мынау тіл жағындағы мәселесі шешілді, демография жағындағы мәселесі шешілді. Қазір біз 70%-ға жеттік десек, соның үлкен бір қоржынын толтырған ол шеттен келген ағайындарымыз. Тіпті біздің халықтың санын өсіріп жібермеген күннің өзінде Қазақстан Республикасынан өз отандарына көшіп кетіп жатқан халықтың орнын толтырып отыр деп айтуға да болады. Ең кемінде оралман мәртебесі жаңадан көшіп келген қандастарымызға, оның ішінде қазақтарға ғана беріледі. Нұр Отан партиясы қоғамдық қабылдау бөлімінің кеңесшісі Ауыт Мұқибектің айтуынша, сол оралман мәртебесіне қолы жеткен қазақ бір күн аспанға ата берсе болады. Себебі ол мәртебені алған соң сіз жеңілдетілген тәртіппен азаматтық ала аласыз, тегін емделесіз, туған балаға жүргөк пұл береді. Ең бастысы, шаруашылық құру үшін ауылды жерден жер телімдер беріледі. Егер сіз Қазақстан Республикасының азаматы болсаңыз, жер телімін алу үшін жер кодексінің 48-ші бабына сай аукциондарға қатысасыз. Алыстан келген ағайын үшін ол қиын шаруа. Ал оралман деген мәртебеңіз болса, оның біреуіне де қатыспастан жер телімін тіке алуға құқығыңыз бар. Оралман мәртебесінің мерзімі қазір бір жыл ғана. Осы уақыттың ішінде үлгеріп жер алып қалуы керек. Сол себепті қандастарымыз сергек болсын, заңдағы құқығын пайдаланып жеңілдіктерін алуға келгенде ешкімнен тартынбасын, дейді. Бір елге келіп бірден сіңісіп кетуі өте қиын, заңын білмей жатады, сондықтан оларды сауаттандыру
жұмысында істеп келе жатырмыз. Біздің Нұр Отан партиясы, елбасының партиясы, билік партиясы осы көші-қонды арнайы бір тақырып ретінде алып көшкілікті болсын деген жоба жасап, осы міне атқарып жатырмыз. Құдай болса 17 ноябрьде Қарашада екінші рет көшкілікті болсын акциясы өтеді. Сол акция барысында бүкіл республика бойынша Нұр Отан партиясының жаңағы бөлімдеріне біздің қандастарымыз келіп, шешілмей жатқан мәселелер болса айтып, шешуге мүмкіндік алады соны. Қазақстан тәуелсіздік декларациясын жариялаған сәттен бері шетелден келген ағайын ата жұртының гүлденуіне экономикалық, демографиялық, рухани, әдеби, мәдени саласына үлес қосып, қазақтың керегесі кеңейіп, қабырғасы бүтінделе түсті. Содан бері Қазақстанға 1 миллионнан астам бауырымыз оралып, бүгінде еліміздегі әрбір 10-шы қазақ шетелден келген бір туғанымыз. Ағаштай биікті айтсаң, қарағайдай дегендей, олардың арасында ақын-жазушылардың ортаншылықтай орны бар. Ұлт өзін жаңарту үшін, толықтыру үшін, этнографиясын, байлығын, тілін, байырғы дінін дамыту үшін оғанда инвестиция керек қой. Сол инвестор, сол қазақан шетелдік қазақтар. Сол сияқты қазіргі менің бір өзімнің ішкі есебім бойынша есептеп көргенбіз. Қазір кісі өзгерген болуы мүмкін, осы 2-3 жылға бұрынғы есеп. Баспасөз саласындағы барлық журналистердің қазақ тілі 25% оралман балалар, Қытай және Моңғолдан, Өзбекстаннан келген азаматтар. Сол сияқты солтүстік өңірдегі барлық облыстардағы жаңағы аудандардағы тілшілер сол жаңағы оралман бауырларымыз. Қазақ руханиятының бір ең үлкен бөлігі деп айтсақ болады, мына Шыңжаңда қазақ әдебиеті. Онда тарихи романдардың өзі 100-ге тарта роман жазылған, және көркем әдебиеттің өзінде көп, одан да көп романдар жазылған, повестер бар, үлкен жазушылар бар. Солардың біразы осы Қазақстанға келді. Бәрібір осы олардың қаламынан туындаған дүниелер осы тәуелсіз Қазақстанның болашағына, ұрпақтың руханиятына еселі үлес деп есептеуге болады. Бүгінгі таңда медицина саласы өте жоғары деңгейде даму үстінде. Әр халық өзінің дәстүрлі дәрігерлігіне де ерекше мән беріп, оны әлемдік медицина ғылымымен ұштастыруға барын салып отыр. Шыны керек, қазір шығыс медицинасы деген атау дертіне шипа іздеген көптеген жанды өзіне тартып жүргені мәлім. Израиль, Германия, Қытай елдерінің медицинасы да жақсы сұранысқа ие. Қазақстан медицинасы да жүйелі даму жолына қадам басуда. Ал қазақ дәрігерлігі қандай жағдайда? Оның қазіргі жай-күйі, нақты қолданысқа ие болуы қалай? Жалпы қазақ дәрігерлігі деген не? Бұл сұрақтарға жауапты медицина маманы Әмбебеп дәрігер қазақ дәрігерлігін нақты іспен практикалық тұрғыда қолданып жүрген азамат, шетелде туып, белі болған көп қазақтың бірі, жолқынған жүрегімен өрекпеген көңілі атамекенге елеңдеп, елімде оралған толқын Аханұлы береді. Сол отанымыз деп келгенбіз. Мен 2007 жылы осы Астанаға табан тіредім. Содан бері мен 10 жыл болды. Құдайға шүкір, ол жақта біз мен өте жақсы жұмыстарда болдым. Жағдайымыз, тұрмысымыз өте жоғары болды. Бірақ соған қарамастан біз азап көрсек те, біз қиыншылық шексек те, бала шағамыз қазақ болсын деп осыны көшіп келдік. Алғаш келгенде қиналдық. Енді Құдайға шүкір, бәрі күн сайын жақсарып келе жатыр. Келгеннен кейін мынау біздің еліміздің, Қазақстанның саясаты, салиқалы саясаты өте жақсы тиімді. Әрбір адам өзі миыңды істетіп, еңбектенсең істейтін шаруа өте көп. Келген соң әрине тірі адам тіршілігін жасайды. Екі қолға бір күрек ұстайтын мүмкіндігі бар болған соң өз мамандығы бойынша жұмыс істеуге кіріскен. 2 жылға жуық түрлі құжаттарды реттеп дайындаған соң 2009 жылы жеке медицина орталығын ашып халыққа қызмет көрсете бастаған. Біз енді Қытайдан келдік қой. Қытайдан келген адамдар еңбекқор болады. Өйткені ағаштан мәуе алады дейді ғой. Қытай қатты еңбекқор халық, күндізін ұйықтамай. Олар біз ол жақта сағат 5-те тұрып еңбек ететінбіз. Сол кезде олар 3-те тұрып жұмыс істейді. Енді біз бұл жерге келгеннен кейін асықпай жетте тұрсақ, бұл жақтан халық әлі ұйықтап жатады. Сонда еңбектенуден. Сонда кәсіптің ғым табуда жаңағы әр нәрсенің өз мәдениеті болады. Кәсіптік мәдениеті болады. Соны көру керек, соны білу керек.
Нәзік жанды бола тұра, бір өзі бүтіндей бір ұлтқа қызмет етіп жүрген әйелдер аз емес бүгінде. Бағаргүл Төлеген қызы еліміздің тарихынан, мәдениетінен, салт-дәстүрінен хабар беретін ұлттық кәдесилер топтамасын шығарып, халыққа пайдасын тигізіп жүрген қандастарымыздың бірі. Өзі басшылық ететін Әдемай ұлттық кәдесилер компаниясы ұмыт бола бастаған жауһар дүниелерімізді жаңғыртып, өмірге қайта қанат қақтырды. Бұл Бағаргүл Төлеген қызының жемісті еңбегі екені даусыз. Оған қандай мақтау айтсақ та жарасып тұратыны сондықтан. Оның елбасының қабылдауында болып, ұлт көшбасшысының ақ батасын алғанын, оның өнерін, еңбегін жоғары бағалағанын жалпақ жұрт жақсы біледі. Елге келгеннен кейін өзімнің хоббим бойынша осы қолданбалы өнерді зерттеп, кейін 2001 жылы Әдемай компаниясын құрып, осы ұлттық қолөнер бұйымдарын әр қазақтың шаңырағында тұруға тиісті елдігімізді, ұлттығымызды көрсететін бірегей кәдесей бұйымдарын жасауды қолға алған болатынбыз. Және де өзімнің жинаған жәдігерлік бұйымдарды жаңғырту мақсатында олардың барлығы әр қазақтың шаңырағында тұрсын деген мақсатпен шетелден келген қонақтар Қазақстаннан естелік бұйым ретінде алып кететін сый кәделер сол кезде болмаған. Тәуелсіздік алған жылдары еліміздегі осы салт-дәстүр кішкене әлсіреп қалған кезде ұлтжанды азамат ретінде жақсы пайдаландым деуіме болады. Сыр елден Астанаға келіп, кәсібінің нәсібін көріп отырған қандастарымыздың бірі Самғау Нәсіпхан. 2015 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа арнап, етік тігіп тарту еткен Самғау еліміздегі аяқ киім өндірісін ерекше қарқынмен дамытуда. Ұлттық етіктер тігуді негіз еткен Арлан аяқ киім шеберханасы ашылғалы 5000-нан астам жұп эксклюзивті етік тіккен. Өнер жұлдыздары мен қоғам қайраткерлерінің сұранысына ие болған өндірістік орталық алдағы уақытта Самғау аяқ киім зауыты болып ашылмақ. Өзім есімім Самғау. Самғау деп айтады, Самғау деген атыңды бұрын Арлан болдық, бірақ енді Самғау деп қоюды жөн көрдік те. Самғау деп брендтің несін қоюды жөн көрдік. Көп кісілер айтады, сен Самғау деген атыңды неге аяқтың астына бастырып жатсың дейді те. Маған айтады. Сосын мен айтамын, дейді, өзім көзім көріп жүр. Қазіргі жағдайды да білесіз шеттегі қандастардың. Басқа елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол дейді. Қаншама халық бар, отаны жоқ, елі жоқ, елбасы жоқ. Осы жерді басып жүруге, жерді сыпыруға, ауасын ескеуге отанның зар боп жүрген қаншама халық бар, қаңғып жүрген. Оның қасында елге келіп, осылай бір кәсіп бастап, аяғына басылатын ұлтанға жарар азамат болсақ, соның өзі біз үшін үлкен абырой, содан артық бақыт жоқ шығар деп ойлаймын. Мемлекет шетелдегі қандастарымызды шақырып қана қойған жоқ. Жат жұртта жұтылып кетпесін деп жастарын оқытуды қолға алды. Айта кетсек, өткен жылы келген қандастарымыздың 8.7% жоғары, 61% жалпы орта білімді, және 20.5%-нің орта кәсіби білімі бар. Ал жалпы көрсеткіште білімі жоқтар немесе мектеп жасына жетпегендер саны небәрі 9.8%. Нәтижесінде шетелдегі қазақ жастары ата жұртта тегін білім алып, еңбекке араласты. Өзім 2012 жылдары алғаш Монғолиядан ата мекенге ат басын Қарт Семей шаһарына тірегенбіз. Елбасының бастамасымен ашылған осы бір әр қаладағы дайындық бөлімдеріне байланысты, сол дайындық бөлімдерінде Семей қаласында Семей педагогикалық институтында білім алып, дайындық бөлімінде оқып, кейін осы Астанаға, жалпы Алаштың ордасына ат басын тіредік. Бұнда Евразия ұлттық университетінде 4 жыл тегін грантпен оқыдық. Қазір жас маман, 66-шы мектеп лицейінде ұстаздық қызмет атқарудамын. Жалпы атамекенге өз үлесімді құстың қанатымен су сепкендей сәлде болсын қоссам, азамат ретіндегі отан алдындағы борышымды өтесем деп келген, атамекенді алыстан армандап келген, арманы асқақ Алаш ұрпақтарының біріміз. Халықты сом алтынға теңесек, сырт елдер мен аймақтардағы қандастарымыз да сол алтынның сынықтары. Ендеше алтынға алтын қосылса, кенге қазақ қазаққа қосылса, елге айналмай ма? Елімізге 1991 жылдың 18 қарашасында азаматтық құжаттандыру туралы нөмірі 711 қаулысы және халықтың көші-қоны туралы заңының кейінгі уақыттарда Алатау мен Сарыарқаны бетке алған қазақ көші толастаған емес. Елбасы бұл жетістікті біз 1 миллионнан астам ағайынды елге қайтардық деп үнемі мақтанышпен айтып келеді. Қазір сол қандастарымыз өсіп өніп,
Олардың саны 1,5 миллионнан асып түсті. Бұл ел бірлігінің, елбасы еңбегінің жемісі. Елбасының тәуелсіздік жылдарында қазақ көшіне сіңірген еңбегі әлем тарихында алтын әріптермен жазылатын ең үлкен жемісті еңбектердің бірі ғана емес, бірегейі.